Златые горы мая. Дәні мен пайдасы, міне осы маңызды. Арма қазақ елі эфирде тіл үйірер тағам түрлерін әзірлеудің жолдарын ұсынатын сиқырлы ас үй бағдарламасы. Осы жарты сағат көлемінде сіздердің көңілдеріңізден шығуға тырысамыз. Сондықтан арнамыздан алыстамаңыздар. Ең алдымен студияға Версаль мейрамханасының аспазы Манас Қақты шақырамыз. Манас, ассаламу алейкум, студиямызға қош келдің, көңілге қалай? Уа алейкум ассалам. Көңілге тамаша. Керемет. Сонымен бірге құрметті көрермендер, бүгінгі қонағымыз хореограф, композитор, әнші Қанат Майлыбаевты шақырамын. Қанат, қош келдің біздің студиямызға. Көңілге қалай? Ас әзірлеуге дайынсың ба? Жақсы, өте керемет. Керемет. Көрермендеріміздің есіне сала кетейін, біздің серіктестеріміз Три желания шедевр және Златые горы брендтерімен Eurasian Foods Corporation компаниясы осы өнімдермен әр тағамыңыз дәмді шығатынына күмәнім жоқ. Ал енді біз тағамды әзірлеуге кірсем, сонымен Манас, біз бүгін алғашқы тағам қандай болады? Қандай тағам түрін әзірлейміз? Қанат, жақындап келе бер. Біздің алғашқы тағамымыз қуырылған картоп қосылған қой қабырғалары болады. Керемет. Ол үшін бізге не керек? Ең бастысы еттен бастайық. Ең бастысынан қойдың қабырғасы. Жас малдың қой қабырғаларын таңдап алдық. Одан кейін керегі бізге жас картоп түрлері. Тазалап дайындап қойдық бұларды. Болгар бұрышы, тұздығымызға керекті қызанақтар, чере қызанақтар бізге әшекейлеуге қажет болады. Сосын тимиян көк шөбін пайдалансақ болады. Және қызыл пияз түрін таңдап алдық. Және сарымсақ алып қойдық, иә? Сарымсақ алдық. Картоп біздің жай ғана қуырылған картоп болмайды, ұнға панерленген. Оны енді бағдарламаның дайындау барысында көрсететін боламыз. Ұн, мұнау не? Ұн, ол бес бұрыштың құрамы. Етімізді тұзда бұрыштауға арналған. Ол бальзамик сірке суынан жасалған сироп. Және тұз керек, иә? Керемет. Олай болса тағамды дайындауға кірсек, ол үшін бізге алдымен не керек? Ол үшін алдымен бізге ең бастысынан жаңағы етімізді маринаттап алайық, тұздап бұрыштап қояйық, сіңіп дәмі керемет болып тұра берсін. Қалай жасаймыз мына? Қалай жасасақ болады? Қанат, өзі аспаздық бағдарламаға келгеннен кейін міндетті түрде барлық қонақтарымызға қойылатын сұрақ, үйде өзі асты жиі дайындайсың ба? Жалпы негізінде асты дайындағанды өте жақсы көремін, жалпы жиі дайындаймын деп айта аламын. Қандай ас түрлерін жақсы көресің? Ұлттық, европалық мен астарды дайындаған онша көп жақтай бермеймін негізінде, бірақ енді өзіміздің осы орталық азиялық халықтардың тағамдарын дайындауды. Демек, палау, манта, бешбармақ, там тағы бір осы өзімізге жақын, өзіміз көріп жеп жүрген тамақтарды дайындаған ұнады. Керемет, тағамды дайындауды қайдан үйрендің? Мүмкін бізде бір нәрсе жасармыз әңгіме. Сіздер мен мынаны етті маринаттап жатқан кезде тұздыққа кірісе берсеңіздер болады. Қалай дайындаймыз? Қанат, көмектесесіз деген үміттемін. Мен сізге берейін. Ең бастысы бізге қызыл пиязымызды майдалап, екіге бөліп, жұқалап майдалап кесе берсеңіз болады. Келесі болгар бұрышын екіге бөліп, ұзын шағып, жіңішкелеп турай берсеңіз болады. Одан соң бір сарымсақты ұсақтап турауға болады. Келесі қызанақтарымызды тураймыз, оны қазір өзіңіз әңгіме барысында көрсетіп жатамын. Жақсы. Мен өзім жалғастыра білейін. Қанат, сұрағымды қойдым. Естімеген шығарсың, қайталап өтейін. Тағам әзірлеуді қайдан үйрендің? Тамақ әзірлеуді менің әке шешең, анаң үйреткен болар, иә? Жоқ, анам емес. Былай көргенмін ғой анамның дайындап жүргенін кішкентай кезімде. Жалпы менің ең үлкен әпкем Ақтау қаласында өзі осы маманды бітірген, қазір Ақтаудағы білдей үлкен мұнай саласындағы осындай компанияда қызмет етеді, осындай бас аспапшы болып дайындайды. Сол әпкемнен дайындағандарын жиі көретінмін негізінде. Содан да қызығушылық болды. Жалпы негізінде күніге дайындаймын деп айта алмаймын негізінде. Аптасына бір үш рет үйде өзім дайындаған жақсы көремін. Ең жақсы көретін тамағым ол өзбектің плов. Палау, иә? Палау. Қазақ айтқанда палау тамағы. Соны жақсы көремін. Ал былай қолымнан келгенше бір сарымсақ берсеңіз. Сосын тимиян шөбін алсам. Сіз қазір осы барлығын маринатқа қосып жатсыз, иә? Мен қазір бұрлығын барлығын маринатқа қосып жатырмын. Алдын ала маринаттап қойсақ, дәм тұзы сіңіп, етіміз тәтті болып тұрады. Қанша уақыт маринаттаймыз? Ұзақтығына көп
аса қажетті ұзақ уақыт алмайды. 10-15 минут. 10-15 минут көлемінде. Көп дегенде 10-15 минут тұра берсе болады. Етіміз дайын болып тұр біздің. Мен мына бұрышты дұрыс турап жатырмын ба? Сіз ұзын және жіңішке дедіңіз. Менің ойымша осылай сияқты. Иә, одан кейін екіге бөліп жіберсеңіз болады. Ұзындау болып кетті. Ұзындау болып кетті. Жақсы. Мына сіз қалай тағам әзірлеуді үйрендіңіз? Айта кетсеңіз. Мен өзім кішкентай кезімнен негізінде әкешіміз жұмысқа кетеді. Сол кездері үйде жалғыз баласыз. Өз жағдайымыз өзіміз жасап үйренгенбіз. Жалғыз баласыз ба? Жоқ, мен біз үшеуміз. Ортаншысы болып келді. Ортаншысы. Тамақ жасауға кішкене жақынырақ болып туылғанмын өзім. Сол себепті мен негізінде ең алғашқы тағамды картоп қуырудан бастағанмын. Неше жасыңызда? Есімде. Бұл бір екінші класс па екен? Екінші сыныпта, иә? Бірінші сыныптың аяғы ма екен? Бір сарымсақ турау керек, иә? Бір сарымсақ, иә. Былай бөлшектеп па, төртбұрыштап па, қалай? Ұсақтап турай беріңіз. Ұсақтап. Ең бір тиімді түрін көрсетіп жіберейін сізге. Сарымсақ тақтайыңыз қозғалмаса жақсы болады. Түсінен бір ұрып жіберсеңіз. Етіміз сол қалпы маринатталып тұра береді, иә? Етіміз тұзы сіңіп тұра берсін. Кәнекей, мен майды құйып жіберейін. Сіз маған керек кезінде тоқта деп айтарсыз. Жетіп қалар. Жетіп қалар, иә? Аха. Астын басып қойсақ, қатты болып кетті, иә? Қадірменді телекөрермендер, сіздердің естеріңізге салудан шаршамаймыз. Отандық экономиканы қолдау мақсатында тек қана қазақстандық өнімдерді сатып алыңыздар. Олардың сапасы керемет екен, өздеріңізде айтпасақ та барлығымыз білеміз. Келесі сізге қызанақ турай берсеңіз болады. Қызанақты төрт бұрыштап, әлде осылай бөліп-бөліп турай береміз бе? Қызанақты жапырақтарын алып тастап, екіге бөліңіз, сосын жаңағы пиязымыз сияқты жіңішке турай берсеңіз. Картобымыз бар, оны қашан турайбыз? Картобымыз дайын, сіз тұздықты бастай беріңіз, картобымен әңгімені түсіндіре беремін. Бір ыдысқа салу керек, иә? Мынаның барлығын араластыра берсем дым болмайтын шығар. Ештеңе де болмайды, тақтаймен бірге тастай берсеңіз болады. Мынаның ішіне? Иә, осының ішіне. Бірінші сарымсақтан бастаңыз, рет-ретімен. Неліктен сарымсақтан бастаймын? Сарымсақ ретімен. Көпшілік адам бізде жуадан бастайды. Жуадан бастайды, сарымсақ керемет иіс береді, майдың иісін басқа да жағымды. Және өзінің бір бөтен иіс кетіп қалады, иә, жағымсыз иісі. Тастай берсеңіз болады. Жағымсыз иістер болса, сарымсақ соған кедергі жасап жатады. Өзіңіз де байқасаңыз, сарымсақ майға қорғанда өте керемет иіс береді. Және кішкене қуырып алыңыз, сарымсағы пиязымыз жұмсарды ау деген кезде бұрышын тастай береміз. Былай араластырмай, менен сіз сияқты араластырмай, маған бір, иә, қасық берсеңіз. Қасық беріп қой. Қанат, енді өзің бір тұрап жатырсың. Иә. Сұрақтарды қоя береді, иә. Қатты кетіп қалды. Қанат, әншілікке қалай келдің? Неше жасыңнан осы Маңғыстауда Тұмарлан тобының мүшесі болдың, иә? Айта кетейік, Тұмарлан үш жігіттен құралған топ болатын. Кезінде қандай әндерің болды бір хитке арналған? Бұрын айналған. Айналған махаббат деген өлең болды. Ол кезде мен 18 жасымда бірінші алғашқы өлең шығарған кезім. Сол өлеңді шығардым. Сонда Ақтауда жүрген кезімде, жаңа Тұмарлан деген топта өлең айтып жүрген кезімде үшеуім Абай мәдениет сарайында. Сол өлең жазғаннан кейін бір шама уақыттың ішінде жаңағы жастар арасында, ол кезде интернет жоқ, енді дамып жатқан кезде. Кешіріңдер, әңгімеңіз бірден дамып кетті. Әңгіме барысында айналып кетіп, пиязымыз күйіп кетпесін. Сіз бір көзіңізбен қарап тұрып, бір көзіммен қарап, екінші көзіммен қарап, жуан жұмсарған сияқты, сондықтан мынаны да сала берейін, иә? Мынаны да сала берейін. Мына мынаншы. Мұны қазір бұрышты сәл қуырып аламыз да. Сонымен Қанат, 18 жасыңызда келдіңіз, иә, сахнаға? Әлде одан ертерек бастадыңыз ба? Жоқ, сол кезде келдім. Мен оның алдында деген Ақтаудың ар жағында жаңа өзен деген қаланың қасында Жеңге деген ауылда өстік. Ол жерде деген бір жұлдыз болып, бір сахнаға шығып, ондай қалай болған жоқ. Ақтау қаласына көшіп келгеннен кейін өзім үшін жұлдыз болып сахнаға шықты. Иә, өзім үшін ол кезде жұлдыз, кішігірім сахна болса да бір керемет санап өзімді сүйтетінбіз. Содан кейін Алматыға келдім, осында оқуға түстім, осында оқыдым, кейін осында қалдым. Бұл ән шығару, ән айтудан бөлек, мен жалпы кішкентай кезімнен би билегенді өте қатты ұнататынмын.
Мына оқуыңызды айта тұрайық. Бір қызығы, сіз Алматыға келе тұрып оқуды мұнай саласын таңдадыңыз. Кейін басқа осы өнер саласына ауыстыңыз. Иә, мен бірінші болды өзі. Жоқ, жалпы деген үйде бізде қалай Ақтауда деген мектеп бітірсең, барлығы айтып мұнайшы боласың, мұнайшы боласың. Сонда да мен осында Алматыдағы білім ордасына түсірдім, сол мұнай саласына. Үйдегілер оқы, оқы, осында оқы деп. Мен бір жыл оқыдым, оқыдым, жүрдім. Мәселеден көп түсетін пайда жоқ. Осылай ыңғайлау болады. Сахнада қашанғы жүресің, там адамдар айтады ғой, секең деп, или тағы бір нәрсе қылып. Оның қыр-сырын біле бермейді ғой жалпы былай адам. Одан кейін мен бір жыл зорға оқыдым, бір жылдан кейін тастадым да, өзім басқа жүргенім атындағы театр өнер академиясына түсіп кеттім. Сонда оқыдым, содан бітіріп, қазір осы өнер саласында қызмет атқарып жүрмін дегенде. Қазіргі қызметіңіз қандай? Қазіргі қызметім, қазір Жас Қанат би ансамблінің көркемдік жетекшісімін. Жас Қанат би ансамблінің көркемдік жетекшісі. Өзімнің Жас Қанат би ансамблім бар. Соны көркемдік жетекшісімін. Онда кішкентай балалар, үлкендер жалпы би үйренумен шұғылданады. Керемет. 150-ден астам кішкентай балалар. Ең кішісі 4-5 жаста, үлкені жаңағы ансамбльде билейтіндер олар 18-25 аралығындағы ұл және ер балалар және жас биші қыздар таланттар. Керемет. Біз мына жерде Қанат екеуміз әңгімені айтып тұрғанша сіз картопты турап болдыңыз. Картопты турап қойдық. Қазір тұздығымызға сәл су құйып қояйық. Кішкене қайнап. Біз оны тұздаған жоқпыз. Бұрыш қосқан жоқпыз әзір құрамына. Бұрыш қосқан жоқпыз, иә. Қазір қосқан. Жай ғана өзінің сол дәмімен, суымен дайындалып жатыр, иә? Дайындалып жатыр. Қазір артынан кейін қосамыз. Оған дейін етімізді қуырғанға гриль. Міндетті түрде осындай таба керек, иә? Міндетті түрде деп айтпай қояйын. Үйдегі жағдайда. Енді бұл кішкене әдемілеу қылатын табаның түрі, біле білсем. Иә. Еттің жаңағы. Оның үстіне гриль табасы күйген сайын етке дәм береді. Мен Нельсон Пенни, шедеврдің қалай жасалатындығын айтып берем. Ең жақсы жаңалынған майды 3 рет сүзгілейміз. Бұл рафинация этабында барлық артық заттар кетеді, ал бізге тек қана май қалады. Ішінде шөгіндінің пайда болмауы үшін оны қатырамыз. Және соңында бөтен дәм мен иісті жоямыз. Сонымен біз шедеврді сіздің тағамдарыңыздың табиғи дәмін айқындайтын жоғары сапалы майды әзірледік. Май болса тек қана шедевр. Қазір маймен бір сүртіп аламыз. Маймен бір сүртіп алсақ, майымызды дайындап қояйық. Маринадымыз болған сияқты, мүмкін. Маринадымыз тамаша болып тұр. Кішкене майлап. А, сүртеміз дегенде кәдімгідей сүртеміз екен ғой. Иә, майлап сүртіп аламыз. Сонда грильге аса май құюдың қажеті жоқ. Осылай жасай салсақ, күйіп кетпей ме табақ? Жоқ, қалмай ма? Жабыспайды. Бұл арнайы табалар ғой. Сондықтан жабыспайды. Майымыз керек емес, иә? Майымыз әзірше керек емес. Алла берсек болады. Тұздығымыздың астын басып қоямыз. Оғанға дейін мен картопты турап қойдым. Картопты қайда қосамыз? Мына тұздыққа қосамыз, иә? Картопты қазір тұздыққа қоспаймыз, оны бөлек қуырып аламыз. Оған бөлек таба керек, оны дайындап та қойдық, иә. Игорь мырза, әзірше сіз деген картопты табаға салып, араластыра беріңіз. Араластыра бер, немен араластыру керек? Қазір мен сізге түсіндіремін. Қайрат мырза, Қанат мырза, кешіріңіз. Сіз етімізді екі жағынан аунатып, қуырып ала берсеңіз болады. Мына менікі дайын, енді не істеу керек? Қолмен көрсетіп жіберейін. Маринатталған түрімен, сол жағы үстіндегі сарымсағымен, бальзамик шөбімен барлығымен қоса береміз, иә? Оны маринатта болғаннан кейін алып тастасақ болады. Алып тастасақ болады. Өйткені жаңағы күйіп кетеді да ол. Басып жіберсеңіз болады, қорықпай. Керемет. Оған дейін бізге ұн керек болады. Ұнмен араластырамыз. Иә, ұнмен араластырып аламыз. Картоптың құрамында өзі крахмалы көп. Оның үстінен тағы крахмал қосамыз, иә? Панерлеп аламыз. Осы ұнмен дәмді араластырамыз, иә? Араластырып әрбір картобымыз. Иә, түсінікті. Қадағалап. Оны нешін ұстаймыз? Оны бұл біріншіден дәм береді, екіншіден түсі де өзгеше болады. Өзгеше болады. Өзгеше. Бір қызғылт кәдімгідей болады. Қызғылт болады, иә. Дұрыс айтасыз.
Siz Manas neşe jasıñızda neşe jıl boldı osı salada jürgeniñiz? Osı salada jürgenime 7-nji jıl boldı, Kuday qalasa. Осы қазір бізде Қазақстанда аспаздық саласының ахуалы қандай баға берер едіңіз? Қалай деп айтар едіңіз? Қазақстанда аспаздық саланың ахуалы өте тамаша болып келе жатыр күннен күнге. Себебі біле берсең, бізде Қазақстанда 37 мың мейрамхана бар екен. Бұл Ресейдің өзінен де 1,5 есе артық екен. Енді саны бойынша қазақ халқы өздеріңіз білесіздер ғой, талғампаз, тамақты жақсы көреміз. Тамақты ғана емес, мейрамхананың саны да көп. Дәмді тамақ жеген жақсы көреміз. Саны көп болғанмен сапасы бар ма? Сапасы да өте керемет болып келатыр. Күннен күнге өсіп келатыр десек те болады. Өте тамаша. Біздің тұздығымыз дайын болып қалды. Тұздадық. Бұрыштадық. Мына мен кегіздері араластырған сайын мүмкін тағы бір ұн қоссам қалай? Тағы да кішкене ұн қоссаңыз болады. Мына әр қабырғамызды алып темірге салу керек бізге. Демек оны бөлек пешке саламыз, иә, сосын? Бөлек пешке 180 градустық пешке алдын ала қыздырып алдық. Қыздырып алдық 180 градус. 180 градуста. 4-5 минут ұстасақ бізге жетеді. Үстіне дым қоспаймыз. Үстіне мысалға кейбір адамдар зәйтүн майын қосады, жағы еттің бір құрамы, бальзамик майын қосады. Біз сары майдан үстіне кішкене қосып жіберейік. 5 граммнан жетеді. Ол бір түс береді, сөзсіз береді, дәм береді, және қабырғаларымыз құрғақ болмайды. Онда салам қосты. Иә, соның ішіне сала береміз. Сонымен етіміз пешке... Етіміз пешке кетті. Кетті. Келесі картобымызды қуырып аламыз. Ол үшін бізге ең алдымен майды қыздырып алу керек. Табаны қыздырамыз, е? Табаны қыздырдық. Аха, енді май керек. Су майымызды құйып, сәл қыздырып аламыз. Аздау көктеу өзіңіз. Мен айтам сізге. Жетеді. Тамаша. Енді салып қойдық. Салыңыз, енді блендерден өткізе берсеңіз болады. Ау, егер мұрыз. Оны... Осылай кәдімгідей жып жұқа қылды, е? Болған сияқты қырып жібереміз. Тұздығымыз болды, керемет. Енді мына ыдысқа Қанат мырза құйып, дайындап бөлек алып қойсаңыз болады. Оған дейін, Игорь мырза, біздің майымыз қызды. Тоқтай. Мен түсіріп алайық бәрін. Оған біз картобымызды қуыра береміз. Мен ақырындап бастай беремін. Егер мүмкін болса, оны да көп кетірмеуге тырысамыз. Өйткені өзіңіз білесіз, оны бізде тез күйіп кетеді. Енді басқа не дайындау керек? Мүмкін тағамыз дайын болғанша біз... Енді басқа... Сіз мына чере қызанағын кесу керек дедіңіз, е? Оны әшекейлеуге қиғашынан екі-екіге бөліп қойсаңыз болады. Былай. Және Қанат мырза тимиян шөбінен ішінен... Сіз ең әдемісін таңдап алыңыз. Көрсетіп жіберсеңіз, түсінбедім қиғаштап деген. Басын алып тастаймыз. Мынаны қалай? Қалай енді? Ішінен ең әдемі таяқшаларын таңдап алыңыз. Кесіп. Оны турамаймыз. Мынандай қылып па? Жоқ, кішкене. Ұзын ала берсеңіз болады. Қадірменді телекөрермендер, сиқырлы ас үй магия кухня хэштегін ұмытпаңыздар. Біздің әр бағдарламаны кез келген әлеуметтік желіде осы хэштег арқылы таба аласыздар. Және де бүгін егер де тағамның дайындалу барысын көруді үлгермеген болсаңыз, еш өкінбеңіздер, біздің бағдарлама YouTube каналында бар. Және де вкуснота.кз, хабар.кз сайтынан таба алатын боласыздар. Мен бізге пияз таңдап алдым. Пиязды да біз әшекелеу үшін, е? Пиязды картопқа қосамыз. Мен жалпы пияз жаман жақсы. Он шақты сыр бар әр әйелдің. Салаттың, пісірме, езбемен омлеттің. Брокколи, рукола, тмин, кинза қоспасымен, камамбер, рокфор, чеддер және ірімшікпен. Сырке су, тұз, бұрышы ұнтақталған. Сүйіспеншілікпен, шын жүректен жасалған. Етпен, етсіз де салмамен салмасыз. Бір майонез. Рецептері сансыз. Три желания майонеза. Қанат, өзің бір жан жақты адамсың. Композитор, әнші,
Бейші күйші деп кете берген дейді олай. Енді хореографсың. Қазір Алматыдағы мектепте сабақ беріп жүрсің, дәріс беріп жүрсің. Сол түрлі байқауларға қатысасың. Осы халықаралық Мәскеуде өткен әлемдік би байқауына сенен дәріс алып жүрген Анель есімді қыз қатысып, бірінші орын алып қайтты. Соны айтып жіберсем. Ол жақында ғана Мәскеу қаласында би байқауы болды. Ол олимпиада би жыл сайын өтеді. Биыл дүниежүзілік би олимпиадасы. Иә, дүниежүзілік би олимпиадасы 53 мемлекет қатысқан екен. Өз сол мемлекеттердің ішінен менің өзімнің биші шәкіртім Анель Қынышбаева деген қарындасымыз өте талантты жас биші қыз. Болашағынан өте үлкен үміт күтеміз. Мен өзім жалпы осы 13 жасында шынын айтайын, мен ол қызды жеңген адам болған жоқ әлі. Менің көрінгенім бойынша осы жақында 53 мемлекеттің арасында бірінші орынға ие болды. 3 алтын медаль. Ол бірінші жаңағы қазіргі заманға сай би, халықтық би және шығыс билер. Ол жерде әр түрлі үшеуінен де бірінші орын алды, үш алтын медаль алды, сонымен жақында оралды. Қожа құлақтағым келіп отыр, талантты біздің Қазақстан қаласы. Енді ол қыз енді 9-шы класты бітіргеннен соң Нью-Йорк қаласына балет академиясына жаңағы былай айтсаң экзаменсіз оқуға түседі. Сондай жаңағындай мүмкіндік ұтып алды. Керемет. Қанат, біз әңгімемізді кейін жалғастырармыз. Қабырғамыз дайын, рас айтқандай түсі де ерекше. Қалай, мына жерге саламыз, сөзің? Тәрелкемізді дайындап қойдық, қазір түсіндіре жатам. Біздің картобымыз да дайын, пиязымен араластырып шетке алып қойдық. Енді барлығы дайын сияқты, енді барлығын... Енді тек қана жауапкершілікті жұмыс әшекелеп дайындайып береміз сағамызды. Ол үшін бізге қажет болады. Ең бастысы картоптан бастаймыз. Картоп майсыз аламыз, Иә. Оны бір-бірлеп шығарған шығар мүмкін 5-6. Жоқ, сіздерге ең алдымен әдемілеп көрсетіп берейін. Кейін үйде былай лақтыра саламыз ғой, әдеттегідей. Кейін үйде тауып сияқты қоя саласыз. Сонымен Қанат, келіңіз, ауыз теңіз. Астарыңыз дәмді болсын. Үлкен рахмет. Былай кесе салыңыз, Мен мына былай батырып жей береміз ғой, Батырып жесеңіз де болады, Тұздығын бөлек құйдық, өйткені көбісі тұздықсыз жегендіктен атады. Керемет. Біздің бірінші тағамымыз дайын болды, біз оның дәмін таттық. Енді біз екінші тағамға көшеміз. Қабырға етіне тұз, бұрыш, өсімдік майын, жебіршөп пен сарымсақ қосып 10-15 минут маринаттауға жет. Балқар бұрышын жіңішке етіп, пияз пен сарымсақты майдалап, қызанақты сәл ірі етіп тураған жөн. Қызып тұрған табыда туралған өнімдерді қуыру керек. Маринатталған етті гриль табыда қуырып, 4-5 минут 180 градустық пеште пісірген дұрыс. Картопты жұқа етіп турап, ұн қосып табада қуырылады. Дайын болған тұздықты блендерден өткізіп, чере қызанағы мен жебіршөпті қолмен үзу қажет. Піскен ет пен картопты дысқа салып, тұздық құйып, чере қызанағы мен жебіршөппен әшекейлеген дұрыс. Құрметті көрермендер, сыйқырласы аспаздық бағдарламасы жалғасуда. Бізбен бірге ас әзірлеп, ұнаған тағамдардың рецептерін жазып отырсаңыздар болады. Ал енді мына кезекті тағамға көшсек, бүгін екінші тағам не әзірлейміз? Сасып кеттім ғой, өзім мынандай моцареланы көріп, кішкене жақсы көрем де. Бүгін жеңіл желпі салат болады бізде. Бірақ аты жеңіл желпі емес. Жеңіл желпі емес, аты рояль деп мықты естіледі өзі. Бірақ енді қымбат екені көрініп тұр, себебі зәйтін майы, базилик, тағы моцарел ірімшігі, пармезан ірімшігі, соя тұздығы, бальзамик сірке суының тұздығы, песто тұздығымыз, базилик шөбінен жасалған қияр, бұл рукола көк шөбі, түсінікті, қара зәйтін, жасыл зәйтін және черри қызанақ. Әзірлеуге кірісейік.
Қанат Мырзаға қиярды қиярмен рукована береміз, е? Иә. Маған қандай тапсырма бересіз? Сізге тапсырма ірімшікті жақсы көреді екен сөзіңіз. Мен бірақ жеп қоямын ғой, жақсы турамаймын. Негізі жесеңіз де жетеді, торасаңыз да жетеді. Онда қиярдың көлеміндей қып 4 бұрыштап турай береміз. Ұзақ күрделі болып есептеледі. Келесі пармезан сырын тура сол сияқты турасаңыз. Түсінікті. Мен әзірше бұны майдалап өткізе берейін. Қызанақ турадық, барлығын бір сіз қызанақты... Қызанақты екіге бөлдім. Екіге бөліп, және бұлай кішкен қиғыштап турадыңыз, е? Иә, жаңағы бастарын алып тастадым да екіге бөле салдым. Сосын барлығын бір жерге қосамыз ба, әлде сырдырлықтамыз ба? Барлығын қосамыз. Өзі бір жазғы жеңіл салат десек болады. Жеңіл салат. Аса көп уақытты қажет етпейді. Болды жете ме әлде? Болды, жетеді, Қанат Мырза. Көп рахмет. Тарелкамызға салайық. Алып. Бұлай. Бір шетінен салу керек пе? Және? Ірімшіктерімізде осыған қоссаңыз болады. Және бізге зәйтіндеріміз бар. Зәйтіндерімізді. Оны екіге бөлеміз, әлде осы үлкен күйінде сала береміз бе? Оны бөлмей қойсақ та болады. Өйткені біз зәйтіннің аса көлемі орташаларын таңдап алдық. Ірілерін қажет етпейді. Енді бізге қажет песто соусы керек. Базилик көк шөбінен жасалған. Көз мөлшерінің қалауынша. Көп қоспаймыз, е? Ол кішкене өзі 50 граммдай тұзды болып келеді. 50 граммдай таң қосамыз. Кішкене тұз көп қажет емес, өйткені біздің тұздығымыз, песто тұздығымыз тұздалған. Және қара бұрышымыздың қонтағын қосуға әбден болады. Келесі әрекетіміз қандай? Келесі әрекетіміз үстінен руколамызды. Міне, сіз сұрадыңыз ғой. Бальзамик сірке суының қышқылын қосамыз. Ол кішкене қышқыл болғаннан кейін азмаз қосамыз. Азмаз қосамыз. Және бізге май қажет болады. Демеушіміздің майы. Қанша құямыз? Көп емес. Болды, болды, жетеді. Әдемелетіп араластырып, бір жүйеге келтіріп, әдемелетіп қоямыз, және соңынан сырмен қоса саламыз, үстінен. Және үстінен ірімшікті, пармезан ірімшігін сеуіп. Мінекей, екі дәмді тағамымыз дайын болды, және біз екіншісінің дәмін кәнекей бастай беріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын. Рахмет. Керемет. Көк шөптен байқап көріңіз. Базилик сірке суының барлығының дәмі сонда керемет. Қиярды төрт бұрышты етіп, моцарелла ірімшігімен пармезан ірімшігін турауға жет. Чере қызанағын екіге бөліп, барлық туралған өнімді ыдысқа салып, зәйтіндерді қосып, песто соусын құю керек. Рукола жапырақшаларын қолмен үзіп, оған бальзамикалық соус пен өсімдік майын құйған жөн. Салаттың үстіне рукола жапырақшаларын салып, күштен өткізілген ірімшікті себу керек. Астарыңыз дәмді болсын. Ал сіздерге үлкен рахмет, Қанат Манас, біздің студиямызға келгендеріңізге, және біздің бас серіктесіміз ұсынған мынандай кішігірім сыйлығымыз бар. Eurasian Foods Corporation компаниясының ұсынған шедевр, три желания және Золотые горы брендтері. Қанат, мінекей, рахмет сізге. Манас, мынау сізге. Осы біздің бас серіктесіміз ұсынған өнімдермен дайындаған тағамдарыңыздың барлығы дәмді болатынына күмәніміз жоқ. Көп рахмет. Сізге де үлкен рахмет келгендеріңізге. Құрметті көрермендер, сыйқырлы асы бағдарламасымен әркез ас әзірлеп, дастарханыңызды ерекше таңға жайып, аспен толтырыңыз. Хабар арнасында жолыққанша сау саламатта болыңыздар.
кетчуп три желания. Томаты, томаты и только томаты.